Қайырлы күн, YouTube оқырмандары, жүрек жарасы арнасына қош келдіңіздер. Тар болғаны сонша, кіргенде бөлмені басына көтердім. Менің атым Әйгерім, 24-тегі келіншектің бірімін. Қалада оқып, дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмысқа кіріп, ауылға келін болып түстім. Күйеуім Ербол, ауылдың бай баласы, тракторшы, күшті, сөзі аз жігіт. Некеміз ата-ана сөзімен болды. Бір-бірімізді ұнаттық. Алғашқы түнде бәрі жақсы сияқты еді. Ол нәзік болды. Мен ұялшақ едім. Бірақ бірінші түннен кейін бір апта өтті. Күйеуім жұмыста шаршап келеді. Мен үй тірлігімен айналысамын. Қайын-енемнің көзі қатал, бірақ жақсылық тілейді. Кешке жатарда Ербол мені құшағына алып, бүгін дайынсың ба деп сыбырлады. Мен басымды изедім. Жүрегім дүрсілдеп тұрды, бірақ қуанышты едім. Махаббаттың алғашқы оты сияқты. Бөлмеге кіргенде шамды өшірдік. Қараңғыда бір-бірімізді іздедік. Алғашқыда ауырсыну сездім, бірақ шыдаймын деп ойладым. Бірақ ұяшығым тар болғаны сонша шыдай алмадым. Ол әрең кіріп жатқанда ішімнен өткір ауырсыну жүгірді. Дене бойым шымырлап, шыңғырып жібердім. Даусым бөлмені жаңғырықтырып, өзімді өзім ұстай алмай, иығын тырнап алдым. Ербол тоқтап қалды. Кешірші Әйгерім, ауыртып жатырмын ба деп сыбырлады. Даусы дірілдеп тұрды. Ұялған сияқты. Мен жылап жібердім. Көз жасым жастыққа тамды. Ауыртты дедім, ұялып. Ол мені құшағына алып, бірте-бірте үйренесің, қорықпа. Мен сені ренжіткім келмеді деді. Сол түні ештеңе болмады. Ол мені қарап, балаша арқамнан қағып ұйықтатты. Мен ұйқыға кеткенше ойладым. Бұл неке ғой, бұл махаббат қой. Бірақ денем дайын емес пе еді? Неге сонша ауырады? Мектепте қыздар әңгіме айтатын, біреулері алғашқыда ауыртады дейтін. Бірақ мен ойлағаннан әлде қайда қатты болды. Ертеңінде таңертең тұрғанда Ербол маған күліп, бүгін жұмыстан ерте келемін, шыдамды болайық деді. Мен бетім қызарып, басымды иіп қойдым. Күні бойы үй тірлігімен жүріп, ішімнен қорқыныш пен қызығушылық аралас сезім болды. Кешке ол ерте келді. Қолында гүл, жабайы раушан гүлдер. Саған деді ұялып. Мен күлдім. Кешкі ас ішіп болған соң бөлмеге кірдік. Бұл жолы ол асықпады. Бұл жолы да тар еді, бірақ алғашқыдан гөрі шыдамдырақ. Ауырсыну бар, бірақ тәтті сезім де бар. Мен жастықты тістедім, ұялдым. Бірте-бірте денем үйренді. Сол сәтте мен дауыс шығармадым. Екеуіміз бір-бірімізді тани бастадық. Шынайы жақындастық. Қазір ойласам, сол алғашқы шыңғыруым махаббатымыздың бастамасы еді. Ол мені ренжіткісі келмеді. Мен оны қаладым. Бірте-бірте бәрі орнына түсті. Енді түнде жатқанда ол күліп, есіңде ме алғашқы түнді дейді. Мен ұялып, шыңғырып жібергенімді ұмыта алмаймын деймін. Екеуіміз күлеміз. Махаббат деген осы шығар деп. Тар болғанша шыңғырып жіберген келін қазір өзім екенін ойласам түсім сияқты болып көрінеді. Сол күндері бәрі жақсы сияқты еді. Түндер өткен сайын денем үйренді. Ербол жұмыстан келгенде маған гүл әкеліп күліп тұратын болды. Мен де оған жақындай түстім. Ас әзірлеп күтіп алатынмын. Ауылдың қыз келіншектері жаңа келін бақытты екен деп сыбырласатын. Қайненем де разы сияқты. Тезірек балалы болыңдар енді, мен әже болайын деп айтатын. Бірақ бір ай өткенде бір күні таңертең тұрсам, басым айналып, жүрегім айнып тұр. Ас ішкім келмеді. Алғашында шаршадым ба деп ойладым. Бірақ күндер өткен сайын сол сезім күшейді. Бір аптадан кейін кешіктім. Әдеттегі күндерім келмеді. Жүрегім дүрсілдеп, қуаныш пен қорқыныш аралас болды. Жүкті болдым ба деп өзімнен өзім сұрадым. Ерболға әлі айтпадым. Өзім сенімді болғым келді. Ауылдағы фельдшерге бардым. Ол қарап шығып, құттықтаймын Әйгерім, 2 айлық жүкті екенсің деді. Көзімде жас тұрды. Қуандым. Бірақ қорқыныш та бар еді. Жаспын ғой, тәжірибем жоқ. Кешке Ерболға айттым. Ол алғашында үндемей қалды.
содан кейін мені құшағына алып, рас па, шынымен бе деп қайталай берді. Көзі жасаурап күліп тұрды. Енді саған тиіспеймін, зиян тиеді деді. Мен күлдім. Дәрігер рұқсат етсе болады ғой дедім ұялып. Бірақ жүктілік оңай болған жоқ. Алғашқы айларда үнемі жүрегім айнитын, тамақ ішпейтінмін. Ербол алаңдап қалаға апарып тексертіп тұрды. Дәрігерлер қалыпты, шыдайсың деді. Қайненем күніне шөп шай әзірлеп ішкізетін. Бұрынғылар осылай шыдаған дейтін. 4-ші айда бір күні қатты ауырды ішім. Түнде оянып шыдай алмай жыладым. Ербол орнынан тұрып машинаны қосып қаладағы ауруханаға алып кетті. Жолда мен қорқып, балаға бірдеңе болды ма деп сұрадым. Ол қолымды қысып, ештеңе болмайды, шыда деді. Бірақ даусы дірілдеп тұрды. Ауруханада УЗИ жасады. Дәрігер, қыз бала, бәрі жақсы, біраз уақыт демалу керек деді. Ерболдың беті қуарып кетті. Үйге келгенде ол мені жатқызып қойды. Өзі қасымнан шықпады. Жұмысына да бармай қойды бір апта. Сол күннен кейін бәрі өзгерді. Ербол бұрынғыдай нәзік емес, қатты қорқатын болды. Түнде мені құшақтағысы келсе де зиян ба деп сұрайтын. Мен кел десем де ол қорыққаннан әрең тиісетін. Бірте-бірте арамызда салқындық пайда болды. Мен жүктіліктен шаршап, ол қорқыныштан алыстай берді. 6-шы айда тағы бір оқиға болды. Ауылда той болды. Енемнің туысының үйлену тойы. Бару керек еді. Бас тартсақ ұят болады. Мен ішім үлкен, бірақ бардық. Тойда қыз келіншектер құшақтап жатты. Бірақ кешке қарай шаршап, басым айналып кетті. Үйге қайтпақ болып тұрғанда бір кезде ішім қатты тартып ауырсыну басталды. Ербол мені ұстай үлгермей еденге отырып қалдым. Айналамдағылар шулап, біреу су әкелді, біреу жедел жәрдем шақырды. Мен қорқып, Ерболдың қолын қысып, балама бірдеңе болмасын деп жыладым. Ол бетімді сипап, шыда, қазір ауруханаға жетеміз деді. Жедел жәрдем келгенше мен есімді білмей жаттым. Ауруханада ота жасады. Мерзімінен ерте туылды қызымыз. 2 келі 300 грамм ғана. Реанимацияда жатты бір апта. Ербол түнде ұйықтамай ауруханада қасында болды. Мен жылап отырдым. Кінәлі өзім сияқты болып, тойға бармау керек пе еді. Бірақ Аллаға шүкір, қызымыз аман қалды. Атын Аружан қойдық. Кішкентай, нәзік, бірақ күшті еді. Үйге шыққан кезде Ербол мені және қызды көтеріп машинаға салды. Қайненеміз жылап тұрды. Қуаныштан да, қорқыныштан да. Содан кейінгі күндер қиын болды. Аружан түнде жиі оянып жылайтын. Мен түнімен қарап, тербетіп шаршайтынмын. Ербол жұмыста болса да, кешке келгенде үй тірлігіне көмектесетін. Бірақ түнде ол маған тиіспейтін болды. Әлі ерте, денсаулығыңа зиян дейтін. Мен іштей ренжитінмін. Әйелмін ғой, сүйіктімін ғой. Бір күні шыдай алмай айттым. Ербол, сен мені әйел ретінде қашан көресің? Балалы болдық деп махаббатымыз өлді ме? Ол үндемей қалды. Содан кейін қорқамын әйгерім. Саған балаға бірдеңе болса ше деді. Көзіне жас алды. Мен оны құшақтап, бәрі жақсы болады. Біз біргеміз ғой дедім. Сол түні бірнеше рет жақындастық. Аружан ұйықтап жатқанда екеуміз бір-бірімізді қайта тапқандай болдық. Қазір Аружанға 1,5 жас болды. Жүгіріп күліп ойнайды. Ербол оны иығына отырғызып, аулада ойнатады. Мен қарап тұрып күлемін. Ал түнде бәрі бұрынғыдай болды. Оттай ыстық, махаббат толы. Өмір деген осы шығар. Қуаныш пен қайғы аралас. Ауырсынумен бәрі бірге. Қазір 2 баланың анасы болғалы тұрмын. Тағы жүктімін. Бұл жолы ол деп айтты дәрігер. Ербол қуанып, енді сақ боламыз дейді. Бірақ мен қорықпаймын. Өйткені біз біргеміз. Шынайы махаббат осылай сыналып күшейеді екен.